Өгей өмір. Түн қараңғылық өз билігіне алып айналасын құрсауына алғалы да біраз уақыт болды. Кешкі аласапыранда аяқталып, елдің бәрі үйлеріне кіріп тыныштық орнағандай. Тек әр жерден шыққан шәуілдеген иттің даусы болмаса, ауыл жым-жырт. Осындай үнсіздік арасынан аяқ алысы жылдам ер адам мен артынан әрең еріп келе жатқан әйел кісі көрінеді. Дәл осы сәтті байқап қалғандай, ауылдың әккі иттері де бірін-бірін қоштап үре кеткені. Бұл жылдам бассайшы, келе жатырмын көкем, келе жатырмын. Мына аяғымды құрғыр баса алмай тұрғаны деп, көзінің жасын сүрте, алдында бара жатқан ер адамға жетіп алуға барынша тырысуда. Манзура жастайынан екі баламен жесір қалып, тағдырдың қатал сынына ұшыраған. Онсыз да 10 баласы бар, енесі баласының жылы өте келінін төркініне қайтарады. Төркіні де қайбір жетісіп отыр дейсіз. 90-шы жылдардың тоқырау заманында әр үйде болған қол жетіспеушілік бұл үйді де айналып кетпеді. Бұл үйде 2 келіннен 9 баласы бар. Енді Манзураның 2 баласы қосылып, күнде тартыс басталды. Бастапқыдағы жеңгесі мен келіні Манзураны аяғандай болып қамқорлық танытқанымен, уақыт өте балалар арасындағы балалық тартыстар бұлардың да ортасына салқындық тигізгендей. Тағы қанша уақыт тұрар екен, онсыз да үйде көппіз. Ең болмағанда біреумізді бөлек шығарса қайтер еді деп, келіншегі ыдысты тарсылдата қойып, күйеуіне түннің бір уағында асын берді. Енді соны айқайлап айту керек пе? Ақырын айтсаң да естимін ғой деп, салмақты түрде сәбит келіншегінің бұлданып берген асын алдын алып жеуге кірісті. Күн ұзаққа егістікте болып, кешке аяғынан құлай әрең үйге жеткенде, үйдегі азан-қазан болған о-шудан өзі де шаршағандай. Күн санап бұл үйде көз түртпек болған Манзура одан әрі күйзеліске түсіп, кейде бар ішін балаларынан алып көгала қойдай ұрып тастайтын. Күні бойы әбден жылаған балаларын үйдегілерінің көзінше еркелете де алмайтын келіншек, түн жамылғанда пысылдап ұйықтап жатқан балаларының маңдайынан сүйіп, үнсіз кешірім сұрай жылап шығатын. Жасы енді 30-ға толған келіншекті көп өтпей айттырып келетіндер де көбейді. Ондай сәтте қос құлынын ойлап қарсылық танытқанымен, жеңгесінің күн сайын басың боса, балаларың кішкентай кезде біреуінің етегінен ұста, қашанғы үйде отырамын дейсің деп ақылын айтқансып сыбырлап кететін. Ал әкесі мен анасын, келіндерінің онсыз да сағы сынып отырған қызын жақтырмай жүргенін байқаса да, тілім қысқа деп амалсыз көндігетін. Бітпейтін үйдегі жанжалдар, одан қалды ағайын туыстың таңдай бермей біреуінің етегінен ұста деген ақылын тыңдап тұрмысқа шығуға келісім берді. Дәл сол күндер үйіне өз ағасы туралы жиі айтып келетін ағайын жеңгесіне еріп, болашақ жарымен танысуға қалаға шықты. Жүрегі дүрсілдеп дәл қазір тұрмысқа шығып кетсе, балалары жалғыз қалардай қорыққан Манзура қобалжып отыр. Мақтауын келтірген жігіт ағасы да көп өтпей келісілген дәмханаға келді. Тартыншақтай әрең келгені де көрініп тұрды. Басындағы шапкасын қайта-қайта біресе киіп, біресе шешіп, әбден сасқан жігіт ағасы Манзураға тіке қарай алмады. Екеуінің де қысылып отырғанын байқаған жеңгесі сылтауын айта сыртқа шығып кетті. Дәулет бір үйдің сүт кенжесі. Алдында 4 әпкесі, 2 ағасы бар. Жастықтың буымен мектеп бітіре өз сыныптасын алып қашып келген жігітті үйіндегілер ұрысып жүріп амалсыз үйлендірген еді. Келіншегі Сағынай көрікті пысық болды. Жас болса да ата-ененің арпылдап тұрған 4 қайын әпкесінің көңілінен шыға білді. Ол кезде бір ағасы енді ғана үйленген жылдар еді. Абысыны екеуі сырласып жүріп, үйдің бар тірлігін жасап та тастайтын. Араларын жақын етіп, қатарынан 2 ұл 2 қыз дүниеге әкелген Сағынай кішкентайы небәрі 4 жасқа толғанда айықпас дертке шалдықты. Күнделікті күйбен тірлікпен жүріп, ауырғанын жан баласына сездірмей жүргенде, ауруы да асқынып кеткен еді. Мезгілінен қолын кеш сермеген Дәулет осылай қапыда сүйген жайынан айырылып қалды.
Бұл кезде үлкені енді 12-ге толса, кішкентайы 4 жасқа толғанын кеше ғана тойлаған еді. Жарының соңғы уақытта жиі мазасызданып, орнынан тұра алмай жатып қалып жүргенін байқаса да, егістік пен малдың шөбін дайындаймын деп онша мән бере қоймаған-ды. Осыдан кейін арадан мінеки 3 жыл сырғып өте шығыпты. Туыстары мен ата-анасының күн санап үйлен деп қол қалағанына қарамай өз тірлігімен жүретін жігіт бір жағы балаларын да уайымдайтын. Кішкентайынан анасыз қалған балапандарын өгей ананың қас-қабағына жәутеңдеткісі де келмегендей. Дегенмен қауқары кеткен ата-анасының жағдайы да күн санап нашарлап бара жатқандай. Бір үйде еркегі де, әйелі де өзі болып жүргеніне де 3 жыл болды. Інісінің осылай жүргені ұнамаған үлкен әпкесі өзі кірісіп жан-жақты қыз іздестіре бастады. Алыстан қыз іздеп жүргенде жанында жүрген қайын сіңлісіне назары да түседі. Осылай бар айласын асырып тиімді сәтті пайдаланып, інісі мен қайын сіңлісін таныстырып отыр еді. Екеуі де қысылып ұзақ сөйлесе алмады. Табиғатынан ұяң Манзура жанарын төмен қаратып, жігіттің сұрақтарына қысқа жауап беріп аспады. Дәулет те қобалжып, қандай әңгіме айтарын білмей, әбден сасқаны бар емес пе? Бұл таныстық жаңа өмірдің бастауы еді. Бір көргеннен жап-жас келіншекті ұнатқан Дәулет әпкесіне бірден үйленетін айтқанда қуанған әпкесі дереу Манзураның анасымен келісуге келді. Бәрі де жылдам болып кетті. Ұзату күні де белгіленіп, қызу дайындық басталғанда Манзура үшін ең қиын таңдау алдына келді. Балалары. Иә, болашақ қайын жұрты барлық дайындық басталған сәтте ғана келіннің балаларынсыз келуін айтты. Бұл жаңалық Манзураны қатты тығырыққа тіреді. Тамағына келіп тірелген өксігін баса алмай, аяғын әзер басып ата-анасының алдына келді. Апа, егер рұқсат етсеңіздер, мен мына тойдан бас тартқым келеді. Мен балаларымды тастағым келмейді деп, жанарынан бір тамшы жасы дөңгелеп түсті. Қызының онсыз да қиналып жүргеніне жүрегі тілімденіп отырған әкесі терең күрсінді. Қызым, кейде бәрі де біз ойлағандай бола бермейді. Балаларың бөтен желде қалғалы жатқан жоқ. Біз бармыз, өлтірмейміз деп сөзінің соңын зілді аяқтады. Әкесінің осы бір сөзі Манзураның бар қарсылығын жапқандай. Амалсыз әке сөзінен аттай алмаған қыз көп өтпей ұзатылып кете барды. Келіндік өмір, жаңа аналарын тосырқай қарсы алған балаларының көңілін табу да Манзураға оңай соқпады. Әсіресе үйдің ес біліп етек жеңін жинап қалған үлкендері күн сайын қырсығып түрлі қылық шығаратын. Күні бойы бөлмесіне қамалып, тамақ ішпей қоятын күндері де болатын. Ондай сәтте өзін екі есе кінәлі сезінетін Манзура сол балалардың бар жағдайын жасауға тырысқанымен, іштей өз балаларын сағынып, үш құса болып жүретін. Кішкене шыдашы, бәрі реттелген соң жанымызға алдырамыз деген Дәулеттің сөзі ғана жанына демеу болатындай. Сол бір үміт жетегінде жүріп, арадан 10 жыл өте шыққанын да байқамағандай. Бұл сәтте Дәулеттің үлкен ұлы үйлендіріп, оған кейінгі қызы да тұрмысқа берді. Ата-енесі бақилық болған соң, өз балаларын жанына алғысы келгенімен, нағашы ата-апасы әбден үйренген балалары келуден бас тартты. Ұлы да қызы да ер жетіп, мектеп бітірер жасқа да келіп қалған еді. Өз балаларының маңдайынан сүйіп, еркін еркелете алмаған келіншек кейде ешкім жоқта суреттеріне қарап үнсіз жылап алатын. Дегенмен жаңа түскен келінмен қысылып, өз сезімін тағы да тұншықтырды. Баласындай көріп, жанына жақын тартқан үлкен ұлы Қуаныш үйленгелі қатты өзгерді. Бейне бір Манзура алғаш осы үйге келген кездегі Қуанышқа қайта айналғандай. Келіншегінің қас-қабағына қарап, сәл мұңайса, бар үшін сол баяғы үйленген өгей анасынан алатын әдет шығарған. Баласының тентектеу мінезінен хабардар Дәулет кейде араша түсіп, Манзураны қорғағысы келгенімен, кез келген жағдайдан сылтау табатын Қуаныш болмай бара жатса, сізге өз туғаныңыздан гөрі
айдаладағы осы әйел ыстық деп долданып шыға келетін. Одан қалды Дәулеттің үлкен әпкелеріне шағымданып, болмағанды болды қылып Манзураны әбден жексұрындай ететін. Осылай арпалыстап жүріп арадан тағы 10 жыл өте шықты. Бұл кезде барлық балаларын құтырына қондырып, Дәулет пен Манзура ауылды өздерімен өздері күндерін кешуде. Ұлдарының барлығын бөлек шығарып, еш келіннің қолында ұстағысы келмеген Манзура кейде жастайынан келіп, осылардың бар ыстық суығына төзген балаларына қатты ренжитін. Туған аналары болмаса да, аналарынан кем көрмей, бір түрпек демей өсірген балалары бүгінде Манзураны жауларынан кем көрмейтіндей. Өмір деген өз дегенін жасайды ғой. Тағдырдың қанша сынына төзіп, қайтпас қайсарлығы мен ішіндегі қатып қалған ренішін ұмыта сол балалары мен өзін енесі ретінде еш қабылдағысы келмейтін келіндері жағамын деп жүргенде өмірдің кезекті дауылы келді. Күн бойы қан қысымы жиі-жиі көтерілетін Дәулетті уайымдаған Манзура жедел жәрдем шақырды. Кешігіп келген дәрігерлер жүректің инфаркт стадиясы жүріп жатқанын анықтап, дереу ауруханаға алып кетті. Реанимация бөліміне жатқызып, керек ем-домдарын да бастап кетті. Бар туыс балаларға хабар берген Манзура аурухана ішінде жүгіріп жүр. Таныс дәрігер жағалап жүріп кіруге болмаса да, реанимация бөліміне жасырынып кіріп, Дәулетпен тілдесіп те қайтты. Саған алғысым шексіз, разымын. Олай демеші, қоштасып жатқандай айтпа. Сен мықтысың. Сен болмасаң, менің күнім не болмақ? Одан да еркелемей ертерек жазылуды ойла деп маңдайынан сипады. Сен де мықтысың. Мен үшін барлығын құрбан еттің. Тек соны балаларым қадірлемегені жаныма батады. Мен сені құрмет тұтамын, ризамын деп терең күрсінді. Тамағына тірелген өксігін әрең ұстаған Манзура ашуланғандай кейіп танытып, қайдағыны айтпа, әлақ жазылып шығасың. Екеуміз мен зейнетке шыққан соң курорт жағалап жүреміз. Бір аудырым деп сынып қалғаның неткенің. Қой, олай деме, жазылып шығасың әлі деп, жанарын ытқып шыққан жасын сүрте күйеуінің қолынан қысып ұстады. Медбике уақыт болды деп белгі беріп Манзураны сыртқа шығарып жіберді. Іштей бір қимастық сезімі пайда болып, қазір кетсе айырылып қалардай күй кешкен келіншек жанары жаутаңдай Дәулетке қайта-қайта қарап қояды. Ол да бірдеңені сезгендей қимастықпен қарап жатты. Сыртқа шыға жағдайы қалай деп қаумалап сұрақтың астына алған туыстарына әзер жауап берген Манзура көз жасына ерік берді. Өз-өзіне келіп алсын деп, қайын әпкесі жетектей сыртқа шығарып есіктің алдындағы орындыққа отырғызды. Мең-зең қалыпта ұстап отырған Манзура өз-өзімен сөйлесіп іштей арпалысып отыр. Дәулет мықты, әлақ жазылып шығады, жамандық шақырмай тыныш отыр деп өзін шымшып та қояды. Жарты сағаттай уақыт өткенде жүрегі алабұртып ішке кірген Манзура суық хабар естіді. Туыстары аурухана ішін азан-қазан етіп бір сәтте әкем-ай деп жылап кетті. Естігендерін қорыта алмай бір орында тұрып қалған Манзура естігендеріне еш сене алмай тұр. Тірі адам тіршілігін жасайды демекші, қайғы жұтып тұрса да амалсыз ел жұрт үшін тез жиналған Манзура тез жаназа қамына кірісіп кетті. Алыс жақын туыстарға хабар да беріліп, жақын маңдағылар үйге де жиналып қалған еді. Барлық қызық жаназадан кейін басталды. Осы уақытқа дейін келін болып ата-енесіне қызмет еткісі келмейтін үлкен келіні мен баласы бір сәтте осы үйге көшіп келуге шешім қабылдады. Даңғарада үйде жалғыз өзім тұрғанша жаныма серік болып үйде болғандары да жақсы. Одан қалды үйге келім-кетім адам көп болады. Сондықтан ертерек көшіп келіңдер деп үнсіз келіскен Манзура өзін алда не күтіп тұрғанынан хабарсыз еді. Әр апта сайын бейсенбілігі, одан 7 күндік, 40 күндік асын өткізген туыстар енді жан-жаққа тарай бастады. Тек туыстар Манзурадан жасырғандары бардай әр бұрышқа барып сыбдыр-сыбдырлары көбейгендері ұнамаса да мән бермеуге тырысты. 40 күндік асын беріп, кешке барлық жерді жинастырып жүргенде
кіші келіні мен баласының өзінен өзі бұлқан-талқан болып көліктеріне отырып кетіп бара жатқанын байқап, Манзура араша түсті. Құлындарым-ау, тыныштық па, неге қайтуға асықтыңдар? Ең болмағанда іштегілермен қоштасып кетсеңдерші. Ту, енді сен бастамашы, өтірік үрелге кірмей-ақ қой, біз кетеміз. Ай балам, тыныштық па, маған сенсіреп сөйлемеуші едің ғой, неге сонша ашуланып жатырсың? Мені ештеңе білмейді деп жатырсың ба? Анағамды әдейі үйге көшіріп әкеліп, осы бізді мұрагерлікпен қалдырып, мені дымсыз қалдырмақшы екенсіңдер ғой. Бірақ ол ойларың бекер. Менің де таныс адвокаттарым бар. Мына үй теңдей бөліске түседі әлі деп, аузынан көбігі шашырай тістене сөйлеп жатыр. Естігендерінен құлағы бітеліп қалғандай күй кешкен Манзураның тілі байланып қалғандай. Расында бұл үйде жүргендердің барлығының да құлқыны осы бір үй кімге қалады деген сұрақ тесіп бара жатыр еді. Өмірлік серігі, қолдаушысынан айырылған Манзура болса, соңғы тиынын да балаларым үшін деп жұмсайтын әкенің қадірі тек осы үймен өлшенгеніне іші удай ашып барады. Осы күнге дейін қырғи қабақ соғысы енді ашық түрде ашылды. Балаларын былай қойғанда, әпкелері де үйге бөліске сылғылары келіп, таласып-тармасып бара жатқанда еш қолдауы жоқ Манзура ертеңгі күніне алаңдаулы еді. Түнгі ауылдың бар үйін шуылдатып бара жатқан Манзура мен ағасы Сәбит еді. Сол күнгі ұрыс 3 күнге жалғасып, соңында үлкен келіні бетін жұлып ала жаздай үйден қуып шыққанда, бар сенгені төркіні болған Манзура ағасына дірілдей қоңырау соқты. Көлігі болмаса да, жол жөнекей шыққан көліктерді ұстай бауырына жаны ашыған ағасы жетіп келгенді. Қарындасының беті тілініп, үстінің бәрі жыртылған түрін көріп аяп кетті. Құшақтап алды. Ашулы ішке кіріп барлығын орнына қоймақшы болып еді. Жасы да біразға келіп қалған ағасына алаңдаған Манзура оны үйге кіргізбей, бұл ауылдан алып кетуін сұранды. Дәл осылай екеуі түн жарымда үлкен трасса жағалап бара жатыр еді. Өгей өмір. Өмірдің өзі өгейлігін танытып, қартайғанда қу тізесін құшақтай тағы жалғыз қалған Манзураны көрген жан аяп кетеді. Кішкентайынан нағашыларына тастап, өз бақытын іздеп кеткен ана енді туған балаларына да жат болып қалғандай. Анасының бұл шарасыз халіне жаны ашыған ұлы мен келіні жанына алмақшы болғанымен, өзін баласының алдында айыпты сезінген Манзура бас тартып жеке пәтер жалдап шығып кетеді. Үйдің де киесі бар демекші, бүкіл жастығын арнап өгей болса да туғандай қараған ана қарғысы тиді ме, ұлы мен келіні тартып алған үйде еш береке болмады. Балалары шетінен ауырып, одан жұмыстары да еш алға тартпай, қарызға әбден батқан өгей ұлы ішкілікке де салынып кетті. Күнде ұрыс керістен көз ашпаған келіні де шыдай алмай 3 баласын жетектеп төркініне де жиі кетіп қалатын. Өз ағаларын салып, бірнеше рет соққыға да жығып, күйеуін өзіне бағындырғысы келгенімен, одан бетер есіріп кеткен ол ішкілікке әбден салынып, қыстың бір күнінде далада қалып үсіп қайтыс болды. Одан кейін де осы үйге қызыққан талай туыстары келгенімен, ешбірі ұзақ тұрақтамай, тіпті сатылымға қойылса да сатылмай, қараусыз үйге айналды. Өткеннен сабақ алған Манзура өзі бөлек пәтер жалдап тұрғанымен, демалыс күндерін өз балаларына арнауға тырысатын. Жиі қонаққа шақырып, немерелерін қыдыртып, көңілді уақыт өткізуге тырысып бақты. Осылай ақырын-ақырын арадағы тоң болып жиналған өкпе реніште ақырын сыйлып, өз балаларымен қауышқан Манзура бұл күнде бақытты ана, сүйікті әже. Өмір адам басына неше түрлі сындарлы сәттер келеді. Қандай сынақ болса да, оған сынбай қасқая қарсы тұра білген адам ғана шынайы бақытқа жетеді. Қандай жағдай болса да, ішкі дауысыңызды тыңдаңыз. Ел үшін өмір сүрген өмір сізге бақыт әкелмеуі мүмкін. Сондықтан барында барымызды бағалайық.